арма ағайын эфирде ашық әңгіме бағдарламасы біз бүгінгі студияға қазіргі таңда шымкентте о, орын алып жатқан эпид байланысты әңгіме қозғағымыз келіп отыр ол үшін біз студияға шымкент қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары ахметов алдарқұл райымқұлұлын қонаққа шақырып отырмыз алдарқұл райымқұлұлы қош келдіңіз ә... жалпы әңгімені бірінші сұрақтан бастай кетейін қазіргі таңда шымкентте эпид ахуал неге бірден күрделеніп кетті жалпы мынау бүгінгі күнде мынау осы жаңа жылдан бастап ә, тек қана шымкент қаласы емес бүкіл қазақстан бойынша осы коронавирус инфекция бойынша эпидемиологиялық ахуал күрделеніп кетті енді өзіміздің қаламызға келетін болсақ бұның негізгі мына мәселелері мынау өткен жылдың желтоқсан айында жыл соңында әртүрлі қоғам арасында осы әртүрлі өткізілетін көпшілік іс шаралар көбейіп кетті ол былай айтқан ба... ба... кезде ресепі... Ґ... ә... азаматтар ә... қала тұрғындары мына ә... той томалақты көбейтіп жіберді ә... оның үстіне мына мерекелік іс шаралар мерекелік корпоративтер көп өткізіліп кетті және мынау қала тұрғындары жалпы осы мына карантин талаптарын сақтамай адам көп шоғыры болатын жерлерге көбірек барып мына маскаларды тақпай әлеуметтік қашықты сақтамай мына ә, қолды өңдеу бөлмелерді желдету сияқты мына дезинфекциялық заттарменен жуып шаю өңдеу сияқты осындай қарапайым карантин талаптарын сақтамай кетті былайша айтқан кезде өткен жылдың соңында білесіздер бізде біршама төмендеген боласын болатын коронавирус инфекция соған қарай мынау қала тұрғындары сол мына карантин талаптарын бұзу сақтамау орын алып кетті оның үстінде мынау жаңа жылдан кейінгі мынау төтенше жағдайға байланысты әртүрлі жағдайлар болды сол әсер етті сол осы жылдың басынан осы қаламыздағы коронавирус инфекция бойынша эпидемиологиялық ахуалдың күрделеуіне әкеліп соқтырды соның салдарынан осы ағымдағы жылдың 11-ші қаңтарынан бастап шымкент қаласы осы коронавирустық инфекция бойынша қызыл аймаққа ендік ә. жалпы мысалы осы жаңа жылдан бастап айтатын болсақ бізде бүгінгі күнге үш мыңнан аса жағдай ә, тіркеліп отыр мына бірінші қаңтар 16, қаңтар арасында екі бір жағдай тіркелген оның ішінде ә, мынау бір мың сегіз симптомменен аурудың белгілерімен тоғыз ә, жүз алпыс симптомсыз белгілері жоқ осындай жағдай тіркелді ал енді 18 жасқа дейінгі балалар арасында 495 жағдай тіркелді сондықтан осы біз қызыл аймаққа байланысты және мынау қазақстан республикасының бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің нөмір бірінші қаулысына сәйкес осы ағымдағы жылғы және Ө, осы коронавирустық инфекцияны болдырмау және таратпау жөніндегі ведомства комиссияның ағымдағы жылдың он екінші қаңтарындағы шешімі бар сол шешімге сәйкес қаламызда карантин режимі және шектеу шаралары күшейтілді осы күшейтіліп осы өзіміздің ә, жаңағы алдыңғы осы төртінші қаңтарда нөмірі бірінші қаулы шығарылған болатын сол қаулыға өзгерістер толық мен толықтырулар енгізіліп шымкент қаласының бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің жаңа қаулысы шығарылды осы қаулыменен осы карантин тәртібі және мынау шектеу шаралары күшейтілді қаламыздағы бізде жаңа жаңа жыл қарсаңында көптеген іс шаралар өтуіне байланысты дедіңіз иә адамдар көп шоғырланатын орындарда жаңа жо деректер д анықталған ал адамдардың көп шоғырлануының себебі яғни қазір мына соңғы кезде тексерістердің мониторинг топтарының жұмыстарының әлсіреуінен емес па негізінде неге ә, ол кезде шаралар қатаңдатылмаған еді енді ол ә, мониторинг топтарда ә, мысалы бір нысанды тексеру үшін оларды ә, ресми тіркеліп барып ә, мониторинг жасайды жаңағы ә, мониторингт құрамына біздің мына сес мамандары қатыспайды оған мынау әкімдік қызметкерлері ішкі істер органдарының қызметкерлері еріктілер қатысады сондықтан енді ә, жалпы мониторинг групплар топтар жұмыс жасап ә, жатты оны жасамайды деп айтуға болмайды бізге ә, осы карантин талаптарын бұзған жеке ә, тұлғалар бойынша кәсіпкерлік субъектілер бойынша баянаттар келіп жатты ол баянаттар бойынша біз шара қолдандық бірақ енді ол ә, ә, мониторинг топтар ән, барлық ә, нысандарды мүмкін қамти алмаған шығар ә, жалпы енді ол ә, ә, мынау адамдардың көп шоғыры мынау мынау сауда ойын сауық орталықтары үлкен сауда орындары мынау базарлар дейміз халыққа қызмет орталықтары мына қоғамдық көліктер осында жерлерде сосын мынау мен айтып кеткен әртүрлі мынау мерекелік отбасылық іс шаралар тойлар корпоративтер мынау жылдың соңы жаңа жыл мерекесін алды болғаннан кейін барып осы қаламызда көптеп сондай ә, жағдайлар орын алды ғой ә, соған байланысты болды ғой енді ол сондықтан осы ә, эпидемиологиялық ахуалдың күрделенуіне әкеліп соқтырып отыр біз осы биылғы жылдың басында жасыл аймақта болдық және сары аймаққа өткенде мен қателеспесем р екі күндей болдық біз сары аймақта одан кейін бірден қызыл аймаққа еніп кеттік яғни жұқтырудың жаңа деректері көптеп анықады иә анықталған енді осы қазір қызыл аймаққа енгеннен кейін бізде көптеген шектеулер енгізілді ғой енді көптеген салаларда соларға кішкене тоқтала өтсеңіз қай салаларда қандай енгізулер бар толықтырулар бар жалпы енді бізде ол шектеулер жаңа айтып кеттім мынау он екінші қаңтардағы мына ведомствоаралық комиссияның шешіміне сәйкес біраз шектеулер енгізілді былайша айтқан кезде мысалы жалпы осы қызыл аймақтағы өңірлерде оның ішінде бізде шымкент қаласында кіреді барлық мынау ашық ауадағы мына жабық адам шоғыр көп болатын іс шаралар оның ішінде мынау отбасылық мерекелік іс шаралар жаңағы той дейміз жаңаы құдалық дейміз одан басқа көптеген мынау конференциялар форумдар семинарлар көрмелер осындай іс шаралардың бәріне тыйым салынды қазіргі осы жаңа қаулыменен Ә, тек бұл жердегі мынау ә, рұқсат беріліп отырғаны мына ашы жобасына қатысатын қоғам тамақтану орындарында мынау құдай тамақ ас беру дейміз ғой ә, сондай іс шараға ғана оның өзінде адам санын отызға дейін шектеп соған ғана рұқсат берілді одан ә, ә, бөлек ә, қосымша мынау бірне көптеген ә, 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 объекттерін жұмыс істеуіне тыйым салынып отыр бүгінгі күні мысалы ә, ә, айтып кететін болсақ ә, ә, мынау Ө, түнгі клубтардың жұмыстары мынау кинотеатрлардың жұмыстары концерт залдарының филармониялардың жұмыстарына тыйым салынып отыр ө, одан кейін мынаумынау діни бірлестіктер дейміз ғой мынау діни объектілерде мына ұжымдық іс шараларға әртүрлі ә, әр мына діни ә, осындай ә, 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 адам көп шоғыр болатын іс шаралардың бәріне тыйым салынып отыр бүгінгі күнге қосымша мынау көптеген нысандарда мынау біз қазір ашық жобасымен жұмыс істеп жатыр ғой көптеген біздің кәсіпкерлік субъектілері соның өзінде де мынау осы ашы жобасына қатысатын ә, сауда ойын сауық орталықтары үлкен сауда орындары ірі ә, сауда желілерінде мынау ашы жобасы арқылы тек қана қауіпсіз ә, жасыл мәртебесі бар адам кіруге ғана рұқсат беріліп отыр mm -hmm. ә, сол сияқты мынау ә, спорттық сауықтыру объектілер бар ә, фитнес орталықтары бар ә, осы ә, нысандарға да тек қана ә, жасыл статусы болған жағдайда ғана ә, адамдарды кіргізуге рұқсат берілі отыр mm -hmm. және мынау кинотеатрларға да кинотеатрларға да ә, тек қана ә, 30 пайызға ә, дейін ғана рұқсат беріліп отыр ә, ашық жобасы арқылы жаңа толтырылу отыз пайыздан аспауы керек ә, одан бөлек мынау ә, ә, спа орталықтары мысалы мына ә, жабық түрдегі базарлар бар ғой бізде оларға егер ашы жобасына қатыспаған жағдайда олар ә, сенбі жексенбі күндері жұмыстарын тоқтатып бірақ жұмыс күндері жұмыс істеуіне рұқсат беріліп отыр ал ашы жобасына қатысатын болса онда штаттық жұ... ө... режимде жұмыстарын жалғастыра береді тағы да енді айта кететін болсақ әсіресе мына қоғам тамақтану объектілері бізге осы кәсіпкерлерден көп сұрақтар келіп түсіп жатады мына тойханалардан мейрамханалардан жалпы осы қаулыға сәйкес Үм... барлық Бәрілік... жаңа мен айтып кеттім ғой ә... адам шоғыры көп болатын мерекелік отбасылық іс шараларға тыйым салынып отыр жаңағы былайша айтқан әртүрлі тойларға құдалықтарға сондықтан осы тойханалардың жұмыстарына тыйым салынып отыр бірақ мына тойханалар былайша айтқан кезде банкет залдары мынау кәдімгі мейрамхана дәмхана ретінде жұмыс істеулеріне болады бірақ ол жағдайда адам саны шектеп отырып және уақытымен шектеп жұмыс істейді мысалы қазіргі мына бізде қызыл аймақта кезімізде мынау ашу жобасына қатысатын нысандардың жұмысы түнгі он екіге дейін шектеліп отыр ал енді ашу жобасының жаңағы көшбасшыларына түнгі екіге дейін жұмыс істеуге рұқсат беріледі сонда мына қазіргі қоғам тамақтану орындары ашу жобасына қатысатын болса түнгі он екіге дейін жұмыс істеулеріне болады бірақ адам саны шектеумен олар толтырылуын елу пайыздан асырмау керек ал бірақ адам жалпы келуші адамдардың саны елуден елу орыннан асырмауы тиіс uh -huh. және ол жерде міндетті түрде жаңағ отыратын орындары дистанцияны сақтау керек әр столға төрт адамнан артық отырғызуға болмайды осындай талаптар ә, қойылып отыр uh -huh. одан бөлек егер жаңағы банкет залдар мысалы құдай тамақ түсетін болса ас беру осы ашық жобасы арқылы онда отыз ә, адамнан асырмау керек келушілердің санын ал егер Әлде болса бізде мына ашық жобасына қатыспаған қоғам тамақтану орындары болатын болса олардың жұмысы таңғы жетіден кешкі сегізге дейін шектеледі сегізден кейін оларға жұмыс істеуге тыйым салынады және толтырылуы жаңағыдай толтырылуы елу пайыздан аспауы керек елу орыннан аспауы тиіс қазір енді осы ашық жобасының тиімділігі қандай болып жатыр шымкент қаласында қанша кәсіпкерлік нысандар қолданып жатыр осыны бүгінгі күнге шымкент қаласында сегіз дей тоғыз жүздей нысандар осы ашық жобасымен жұмыс істеп жатыр оның ішінде жиырмаға жуық көшбасшылары бар осы бізде осы жылдың соңында және осы өткен жылдың соңында осы жылдың басында ә, мынау осы ашық жобасы арқылы қызыл статуспен анықталған азаматтардың саны азайып кеткен бізге түскен бірақ енді қазір осы соңғы оныншы он бірінші қаңтардан бастап қайтадан көбейе бастады ол деген сөз мына ашы жобасыменен жұмыс істейтіндер қайтадан сол тәртіпті орындап жатыр деп ойлап отырмыз себебі қазір бізге осы ашы жобасына қатысушы нысандардағы қызыл мәртебесімен сары мәртебесімен анықталғандар туралы мәліметтер келе бастады ал енді ол Қызыл және сары мәртебесімен анықталған азаматтар бұлар кімдер қызыл мәртебесімен анықталған азаматтар бұлар пцр тесті оң нәтиже берген азаматтар былайша айтқан кезде жаңағы инфекция анықталған азаматтар ал жаңа сары мәртебесімен анықталған азаматтар бұлар сол коронавирус инфекциямен ауырған азаматпен байланыста қатынаста болғандар бұл жаңа қызыл және сары мәртебесі бар азаматтар бұлар міндетті түрде 14 күндік үй карантинін сақтауы тиіс олар үйлерінен шықпай ешқайда 14 күн бойы қонаққа бармай қонақ ә, қабылдамай адам шоғыр көп ә, шоғыры көп болатын орындарға бармауы тиіс былайша кезде ауруды таратпау керек сол үйлерінде емін қабылдап 14 күн бойы үй карантинін сақтауы тиіс ал енді жаңағы ә, ол талапты орындамай сыртқа шығып көпшілік орындарға барып осы ашы жобасына қатысатын сандарға кірер кезінде жаңағы осы qr кодын менен мәртебесін анықтау барысында олар базаға информациялық базаға енген жағдайда бізге ол мәлімет келеді ол азаматтарға біздің тарапымыздан шара қолданылады ол жаңа қызыл мәртебесін анықталған азаматтарға әкімшілік шаралар қолданылады мына әкімшілік құқық бұзушылықтар кодексінің талаптарына сәйкес төрт жүз жиырма бесінші баптың бірінші тармағы бар соған сәйкес осы он төрт күндік карантин режимін бұзып ашық арқылы анықталған қызыл мәртебелі азаматтарға отыз айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады ал енді оның жаңағы жеті күнде оларға сол айыппұлдың жарты сомасын төлеуге мүмкіндік беріледі ал енді сары статустағылар сары статустағыларға біз ескертеміз анықталған азаматтарға ескертіп оларға жа, 14 күнді төрт күндік сақтау керектігін ескертіп оларға қаулы шығарылады санитариял, эпидемиологияық талаптар сақтау жөнінде енді сол азаматтар қайтадан сол 14 төрт үшінде ішінде қайталап талапты бұзып ашы жобасы арқылы жа, бізге мәлімет керетін болса ол талапты бұзған жөнінде жаңағы анықталып онда біз оларға әкімшілік шара қолданамыз осы сары статус алған азаматтарғаа райымқұлұлы қазір бізде қателеспесем соңғы қаулының шыққанына бір аптадай уақыт болды ғой асқан да болуы мүмкін осы аралықта жаңағы талаптар шек қатаңдатылды бері қараған бері қарап жатыр деп сенімен айта аламыз ба негізінде осы не талаптар қатаңдатылғаннан бері қарай соңғы қаулы шыққаннан бері эпидемиологиялық ахуалдың тұрақтануына біздің қаулы шыққалың ә, біздің қаулы он ұн төрт шықты ғой ол енді бірден әсер етеді деп айтпаймыз енді біріншіден әлі мына уақыт өткен жоқ ондай әсер ететіндей уақыт ә, екіншіден ол талаптарды барлық жаңағ тиісті мекемелер қала тұрғындары орындау керек орындаған жағдайда ә, мынау бір екі аптаның ішінде нәтиже күтуге болады ал қазір осы соңғы үш күнде деңгей қалыпты болып тұр әзірге ешқандай үш оңалту байқалмайды yeah, дейсіз ғой иә болып тұр uh -huh. сондықтан енді оның нәтижесі осы ә, аптаның соңына қарай келесі аптаға қарай көріну керек ал ол үшін барлық мекемелер мына кәсіпкерлер кәсіпорындар кәсіп қала тұрғындары қаулы талаптарын толық сақтау керек ол дегеніміз ең басты мынау маскалық тәртіп әлеуметтік қашықтық мынау қолды антисептпен өңдеу мекемелерде кәсіпорындарда жаңағы уақытылы желдету бөлмелерді ә, дезинфекциялық шараларды қолдану жуып шаю тазалау мына кварцтау осындай талаптар толық орындау керек ең бастысы мынау вакцина керек біздің қазір таласында қаласында алты түрлі Ө, вакцина салынып жатыр сондықтан ә, бұл ауруды осы коронавирус инфекцияны алдын алудың ең басты жолы бұл егу вакцина алу және мынау ә, алдыңғы вакцина алған азаматты, ә, егер екінші компонентін алғаннан кейін алты ай өтсе онда олар ревакцинация алу керек қазір бізде шымкентте кәсіпкерлік нысандар көп қой сол жердегі жұмысшылар қазір толыққанды жұмыс жасап жатыр ма толық құрамда негізінде или оларға да шектеулер болады ма яғни yani, өз... елу пайызға дейін жетпіс пайызға дейін жұмыс істеу деген сияты ол қазір енді жалпы біздің осы қаулыға сәйкес жалпы барлық мекемелерде мемлекеттік мекемелер ұйымдар ұлттық компаниялар кәсіпорындарда әкімшілік қызметкерлер вакцина алғанына қарамастан жетпіс пайызы дистанциялық форматта жұмыс істеуі тиіс ал отыз пайызы күндізгі режимде жұмыс істеуі тиіс одан бөлек білесіздер мына бізде мектеп оқушылары мектеп оқушылары толықтай дистанциялық форматқа көшті қазір сондықтан енді егер осы талапты сақтайтын болса бізде нәтиже көрінуі керек ал нәтиже көрінгеннен кейін келесі қаулы қашан шығуы мүмкін келесі қаулы енді егер біз мынау ауыршаңдық деңгейі төмендеп <реш> біз сары аймаққа өткеннен кейін ө, сары аймаққа өткеннен кейін бір сол жеті күн ішінде жеті күннен кейін ө, сары аймаққа өту бойынша немесе жаңағ жасыл аймаққа өту бойынша осы карантин талаптарын шектеу шараларын жеңілдету жөніндегі қаулы шығарылады өз мынау қазақстан республикасының бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің қаулысына сәйкес талап сондай қойылған Құхы. бізге берілген эфирдің де уақыты таяп қалыпты сондықтан құрметті көрермендер мен естеріңізге сала кетейін бүгін бізде қонақта болған қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары ахметов алдарқұлы райымқұлұлы болған болатын біз бүгін шымкент қаласында орын алып жатқан эпид байланысты барлық мәселелерді көтердік осында сұрақ жауаптар болды сіздерге мамандар тек қана сақтық шараларын сақтап бетперде тағуды ғана ескертеді сол кезде ғана біз бірге еркіндікке еркін көшеде жүре аламыз деген сенімдеміз құрметті райымұл райымқұлұлы студияға келіп өзіңіздің ойыңызбен бөліскеніңізге сізге көп көп рахмет алдағы уақыттарда тағы да студияда жағымды жаңалықтармен жүздесеміз деген ойымыз бар сау болыңыздар